Колумбияда сауда орталығындағы ланкеске қатысы 8 адам қамауға алынды. Олардың 4-еуі әйел. Алдын ала мәлімет бойынша тұтқындалғандардың барлығы да халықтық революцияшыл қозғалыс атты радикалдық ұйым мүшелері болуы мүмкін. Негізі оқыс оқиға өткен аптада ел астанасында болған. Ол кезде сауда орталығындағы жарылыстан 3 әйел көз жұмған еді. Марқұмдар арасында Франция азаматшасы бар. Тағы 9 тұрғын жарақат алып ауруханаға түскен. Жергілікті билік оқиғаны лаңкестік әрекет деп таныды.